Атырауда батыр аналар бас көтерді. Көпбалалы аналардың айтуынша, 50 жылдан бері көшелердің жолы жөнделмеген. Жауын күндері балалардың балабақша мен мектепке бара алмай жүргеніне налыған тұрғындар сөзімізді тыңдайтын басшы жоқ дейді. Атырауда батыр аналар бас көтерді. Айтуларынша көпбалалы жандардың жанайқайын бүгінде естіп біліп отырған ешкім жоқ. Сондықтан қалар кезінде орналасқан Еркін қала ауылының тұрғындары өз базыналарын кімге жеткізерін білмей дал. Маткеренелер көшесіміз тұрған. Бірде бір әкімдер келіп қарамайды. Әкімнің де жаны ашымайды. Жаңғыз Тапанов емес, бұрынғы әкімнің де жаны ашымайды. Бұрын біздерге мына көшеге салынатын жолымыз өзгеріп кетіпті. Қайыр ішіне әкетіп қалған белгісіз. 50 жылдан бері қарай осы көшеге ешкімнің жаны ашымайтындығында ренжуліміз. Соған байланысты біз төзіміз таусылып осындай жағдайға көшеге шығуға ниет білдіріп отырмыз. Алайда Еркін қала ауылы тұрғындарының талап арызын ауыл басшысы білетін болып шықты. Бірақ 12-13 көше өзін кезегін күтіп отыр. Соның ішінде Жексіземәлиев көшесі белгі жобалау сметалық құжаттарын дайындау және сараптамадан өткізу, соның бәрі дайын болғаннан кейін барып қаражат қаралып жасалатын көшелердің тізімінде тұр. Енді Еркін қала ауылының жолы кезекпен жасалады деген ауыл басшысының сөзі батыр аналарды қанағаттандырмаса керек. Олар жоғарыға арызданамыз деп отыр. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.